Маңғыстауда онлайн саудаға қатысты шағым көбейген. Өңір тұрғындарына тұтынушылардың құқығын қорғау департаментіне 200-ден астам өтініш түсіпті. Осы мәселе бойынша жауаптылардың тұрғындарға бірнеше ескертуі бар. Тұтынушылардың құқығын қорғау департаментіне түскен 200-ден аса өтініштің 140-қа жуығы қанағаттандырылған. 50-ден астамы әлі қаралып жатыр. Соның ішінде ресейлік интернет дүкені мен екінші деңгейлі банктің қосымшасына қатысты шағым көп. Мәселен, есікке домофон қондырған кезде қызмет көрсетуші мекеме барлық ақпаратты беруі тиіс. Яғни, тұтынушылар осы мәселеге назар аударуы керек. Қазіргі таңда тұтынушылардың құқығын қорғау саласы еліміздегі ең күрделі бағыттардың бірі болып отыр. Сатушы мен сатып алушының арасында шиеленістерді шешуде қиындықтар болады. Онлайн сауда жасап, сапасыз өнім сатып алмас үшін алдымен тұрғындар өз құқығын білуі тиіс дейді мамандар. Осы салада нәтижелі жұмыс жасалу үшін 3 жылдан бері ақпараттық жүйе жұмыс істеп келеді. E-тұтыныш платформасы бар, e-өтініш платформасы бар. Соңғы кездері сол электрондық поштаға көп деген сұрақтар келіп түсіп жатыр. Біз әрине консультация беруге, құқықтық көмек көрсетуге әрдайым дайынбыз. Бұдан бұған қоса мынау сотқа шағымдану арқылы Biz sotlarda 3-3 tulga edildik azıb qatısıp jatırmız. Son sebepte bizim departamentte jürgünsengizde, biz milletlerde akımşılık prosesi kodeksinin ayasında barlıq arızlarda tarayımız. Тапсырыс берген тауарыңыз талапқа сай болмай шықса, 43-14-34 нөміріне хабарласуға болады. Сонымен қатар, сауалыңызды тұтынушылардың құқығын қорғау департаментінің әлеуметтік желідегі парақшалары мен Telegram боттарына жібере аласыз. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан.